Qaşığın şağırıp salmaq bolğan bozbala ölüm quştu. Aqılbek oğlunuz dosu men qanday qızlarga barıp jür? Toyda suretke tüsürütken, fotograf eken de ol kız. Bayqat bastan men balamdı jürek tusunan bir uradı qoy. Qancha bala? Olar şöv, urğandar şey. Jäne Aqılbek pen Nurasıl. Aqılbek pen Nurasıl e ek kız. Sol rayonun mestnoy ima, qaraşı, tipa banditi, qaraşı, aym aytqan qoy. Jayşa bizim kızga kelip tursunlar, mağa mağa deyip şey. Qazır tergeu izolyatoruna biri qamaldı mı? Ya, so jürekten urğanı. Endi köşenin baldarı nege bizim rayonda jüresin dep tisken. Qazımda joğas balası var, ölüp ölüp qalan balam. Ek kız bar eken. Mına Asılhan jürekten urğanı osı. Sosın biraz kelip turdu, qanağat urdu betinen. Qanağat osı jerde urdu mısın? Ya, osı jerde, däl osı jerde urdu. Asılhan kelip tına jerinen kedesin urdu. Sodan keyin ana jerde osı jerde tavıp qaldı. Akşa aylı bergen jok, bırak beremiz nanca dep aytıp. Kanca dep aytıptı? 6 milyon. Bojetken üşün ömürün kıyğan bozbala. Redakciyamızdan Şımkent qalasının tırgını Inkar Şubayeva kömek sürayt. Aytuınşa kamilet jasına tolmağan olun, jas öspürümder ayausız orup, saldarınan 15 jastağı Aqılbek Aңдасов qaza tapqan. Bozbala qaşığına sezim bildirem dep köz jumdı ma, әлде bul oqiğada biz bilmeytin basqa sır bar ma? Qayırlı keş eferde köremiz sizlermen Ruslan Ötepbay. Aldımen tilşimiz dayındağan süjetke zer salayık. Мен бәрін түсінем, бірақтан мен кешір алмаймын. Мен кешір алмаймын, кешір. Кешірім сұрап та келмей-ақ қойсын, бәрібір кешеде айтып кеттім, келмей-ақ қойсын алдыма, кешірмеймін. Өмір бақиға сотталсын деп отырмын. Өмір бақиға, мен балам өліп кетті ғой. Ол неге? Қол темір ма оның? Бұл арыстай ұлын соңғы сапарына аттандырған Inkar Şubayeva. Бүгінде көп балалы ананың тамағына өксік түреліп, жанарын мұңшалған. Себебі 28-ші қазан күні бойы мен ойы келіскен ұлы достарымен кездесуге сұранады. Анасы наразылық танытпағандықтан Aqılbek кеш құрым үйінен шығып кетеді. Алайда арада біраз уақыт өткен соң Inkar Şubayevaға баласының өлімі туралы суыт хабар жеткен. Досты өте. Досты бірінші орынға қоятын адам болған. Досым деп біреу звондаса жауап кете беретін айтатын ем. Сен сол 14-13 жасынан бастап достарым деп көшеге біреу звондаса жауап кете беретін айтатын ем. Бәрі көрінген адам бәрі дос бола берем ба саған? Абайлашы әлі кішкентайсың ғой, сен 18-ге де толмағансың деп уайымдай бастайтын ем. Біреу звондаса сол кететін, бірақтан ешқандай ондай жағдай болмаған. Бір жерде төбелес болыпты, бір жерде ұрыс болыпты, бір жерде сіздің балаңыз бүйтіпті, бір жерде сіздің балаңыз сөйтіпті, ондай нәрсе болмаған. Ешқандай неге бармаған олар? Ол кішкентай ғой, ол барлық ана қыздар да сондай, бәрі 15 жасар сондай. Сөйтіп жаңағы ешқандай кездесу ондайға бармаған, кәдімгідей көшеде кездесіп қалады ғой обычно, сөйтіп кездескен. Анықталғандай Aqılbek'тің көшеге шығуына себепкер болған досы Nurasıl. Жас жігіт ұнатқан қызына сезімін білдіру үшін марқұммен бірге салтанат мейрамханасына барады. Ал құпия қыз сол мекемеде болатын той томалақта фотограф болып қызмет еткен көрінеді. Түн жарымында жұмысын бітіріп шыққан бойжеткенді қос жігіт үйіне дейін шығарып салуға оқталады. Алайда алдарынан шыққан бір топ жігіт екі досқа сес көрсетіп Aqılbek'ті соққыға жыққан. Bozbala oqiğa ornında til tartpay ketipti. Söyledi ana joldas balası so kızga bar şart salayık dep men balam çağırğan eken da birge barayık dep. Sütün maqulda bol joldas balası bolğan eken birge barğan. Sütüp sot toyxanadan toydan keyin ana kızlar çıqqan ek kız bolup çıqqan olar podruşkası. So sayramda şağıraq degen ba bir mikroyum bar eken ol. Soyaqtın kızlar eken. Sütün ekeun şarp salıp кет барған кезде көпке бармаған ғой, сол жақын жерде болған ғой. 16 жастағы жігітті қанша жеткіншек соққыға жыққан марқұмның анасының күдігі қандай? Бүгін көреміз. Айдың күннің аманында ұлынан айырылып қара жамылған ана Inkar Şubayevaны көреміздің студиясына шақырамын. Inkar ханым, саламатсыз ба? Сұхбатымызды бастамас бұрын қалың көрерменнің атынан, осындағы әрбір сарапшының атынан, өзімнің атынан қайғырып көңіл айтам. Әділдікке жету үшін ақтарыла сұхбат беру керек, дайынсыз ба?
Дайын. Сол бір әділдікке жету үшін өзіңіз көремізге хабарласқан едіңіз. Тілшілеріміз сол бір Шымкентке аттанып, оқиғаны тәптіштеп зерттеді. Бүгін енді ақ-қарасын анықтаймыз. Жалпы қанша бала шағаңыз бар? Осы декабрьде 6-сын босанайын деп отқан. Көп балалы анасыз. Қазір енді көріп отырмыз, ерекше жағдайдасыз. Денсаулығыңыз жақсы ма? Денсаулығым әйтеуір күш қуат беріп тұр ғой сол. Қанша балам неғаған кезде сондай состояниеде жүріп әйтеуір ішім ауырған жоқ. Ақылбектің жасы нешеде еді? 15-те. 15-те. Әлі 16-ға толмаған. Осы айдың 20-сында толады. Мектепте оқитын ба еді? 9-ды бітірген, колледжге түскен. Қандай колледжге түскен? Парасат. Парасат колледжіне қандай мамандыққа? Физкультура. Жалпы спортқа бір табан жақын жігіт пе еді? Спортқа басында қатысқан, әкесі қатыстырып, кейін андай әйтеуір бармай қалды кейін. Басында барды, күреске де барды, неге де барды. Қыздарым бар еді, оларды спортқа қатысатын үлкен екі қыз менде, қалғандары бала, ұл балдар еді. Жалпы Ақылбек бос уақытында немен айналысатын? Сабақтан тыс. Осы бір жыл болды, бір көрші көшіп келді бізге. Есік алдынан той студия ашты. Соған шығып жүрді. Той түсіре ме? Неге? Батыр болып шығады. Батыр болып. Тақ көтеріп. Мерекелік кеште. Үлкен бой ұзын ғой. Сол ұнамады маған негізінде. Қанша рет айттым білмеймін. Анау жаңа қасындағы жігіт сол үйдің баласының кластасы. Мен баламға қатысы жоқ та. Солар таныстырғанда ол баланы. Сол екеуі батыр болып шығады екен. Марқұм қандай жігіт болған еді? Нендей қызмет атқарған? Енді 15-тегі бола ғой. Экранға зер салыңыздаршы. Небәрі 16 жастағы Ақылбек көп арасынан көзге түсетін жігіт болған. Оны марқұмның ұстаздары да растайды. Биыл білім ордасынан түлеп оқуын колледжде жалғастырса да сынып жетекшісі Ақылбектің жақсы қырларын тізбектеп шәкіртіне оң баға берді. Ақылбек атына заты сай ақылды бала еді. Сондай ақ көңіл, аңғал, сенгіш, тіл алғыш бала болды. Дене тәрбие сабағын жақсы көретін, өзі спортпен айналысатын, өте шымыр болатын. Әртүрлі мерекелер қарсаңында өткізілген шараларға белсене қатысатын, шпагаттарға отырып, артқа айналып түсіп, әртүрлі трюктар жасайтын, бәріміз таңғалып тамашалайтын едік. Ол орташа оқыды. Ақылбектің негізі, оның себебі Ақылбектің кішкененің кекештігі бар еді. Сөйлегенде тұтылып, кідіріп қалып сөйлейтін. Ол көпте байқалмайтын, бірақ өзі содан ұялатын. Сөйтіп көбінесе ауызша сабақтарды айтуға қысылып, тапсырмалар жазып әкеп тексертіп отыратын. Сұңғақ бойлы, ірі денелі бозбаланың дене бітіміне қызыққандар да аз болмаған көрінеді. Сондықтан өңірдегі мейрамханалардың бірі марқұм жігітті той томалақтарда батыр кейпінде өнер көрсету үшін жұмысқа алған. Кеше болған жағдай Ақылбек туралы. Ақылбек өте жақсы іскер, жақсы жігіт, ақкөңіл бала еді. Балам дос еді. Біз былтыр көшіп келгенбіз осы жерге. Осы жерде тақ көтеріп баламмен бірге тойға шығып жүрген. Аяқ астында осындай жағдай болып отыр енді. Ақылбек туралы не айтамын? Ол жас бала, бірақ өте адал іскер бала еді. Енді апақ-сапақта болған жағдай ғой. Бұндай жағдай қазақтың отбасына бермей ақ қойсын. Мына өсіп қалған арыстай азамат қой, жігіт болып қалған нағыз қазаққа қызмет істейін деп тұрған жігіт. Ал марқұмның достары құпия қыз жайында білмедік деп ағынан жарылды. Тек марқұмның жақсы қасиеттерін айтып жақындарына көңіл білдірді. Ақылбек үшін арамызда ең адалы, ең несіреді ғой. Ақкөңілі былай қарап түсінші. Бауырымыз еді ғой арамызда. Ал жаңа қызды сендер танисыңдар ма? Жоқ, маған айтпаған ғой. Ақылбек ұлыңыз досымен қандай қыздарға барып жүр? Нұрасыл деген жаңағы осы Сұңғаттың соңғы сөйлеген баланың соң кластасы Нұрасыл деген. Солар таныстырған. Сол Нұрасылдың несі екен, таныс қыздар екен. Олар неде жаңағы тойда суретке түсіреткен, фотограф екен де ол қыз. Сөйтіп сол мен ұшым сағат 2:30-да үйге звондадым, үйде тұғым баламшы. Күндіз? Иә, үйге звондаған едім. Үйде негізі барлығына звондап шықтым. Ешқайсысы алмады, сол балам алды. Құдай сол баламмен сөйлесіп қалсын деген шығар. Сөйтіп ана кішкентай балам бар, 1.5 жасар, соны ойнатып отыр екен. Соны жақсы көретін тұғын. Сөйтіп мен негізі әшейін жай звондадым, қал жағдайларын білейінші деп ше. Сөйтіп
кийин саат 5'te чыгып кеткен го, сол бала, бирок көршүлөрү айтты. Сол Нурасыл деген бала касында кетип аткан кезде саат 5'lerde касында болуп үйгө кеп аккеткен го энди. Ал сиз кайда болдуңуз ол кезде? Жумушта. Сонун мен күндүз 2'de сөйлесесиз, 5'te Акылбек Нурасыл менен чыгып кетеди. Чыгып кетип кайда барат? Сол жака барат, Сайрамга, 20 минуттук жер. Эки жигит кыз менен кездесе ме? Кыздар менен бе элди? Нурасыл бар, мен балам бар. Негизи осылай сөйлөсүп турганда кыз эки бала болуп. Сосын ана кыз айткан менен маган айтуулары боюнча да агам достор келатыр деген ба бир нерсе деп айткан. Я. Сол кезде булар энди кичкентай балдар го энди, бойлору өсүп турган болмаса, жакшы онда дегенде давай дегенде давайласканда жаңагы неган. Сосын жаңагы 3 бала келе жаткан, 3 баланын ичиндеги жаңагы экинчи бала шапалакпен кетип барткан жерине шапалакпен урган го. Кимди? Мен балам. Энди узундоо болгон экен, соган яган чыр. Сүйтүп ол караганда жайдан жай келип сонда урган. Жайдан жай урган. Керс карап бараткан, эгерде ол көрсөтүп урса сактанар эди го. Иә. Кетип бараткан кезде урган да. Кулаган ба, элде жай караган ба? Жок. Караган. Сүйтүп сосын ар карай уже жаңа мен видеода көрдүм, сөйлөсүп атыр да олар. Канча бала? Олар үчөө жаңагы бала. Ургандар ши. Жана Акылбек менен Нурасыл. Акылбек менен Нурасыл и эки кыз. Сол видеодо мен көргөнүм боюнча мен өзүм көрдүм. Сол сөйлөсүп тур да, сөйлөсүп тур и байкатпастан мен баламды жүрөк тусунан бир урады го. Ким урады? Жаңагы шапалак менен урган бала урабы? Жок, одан кийин. Башкасы. Эсими ким мунун? Онун эсими Нурсултан ба? Нурсултан э. 15 жашар боз баланын өлүмүнө ким кинали? Эрегестин артында турган кыздар ма? Шагын жарнамадан кийин көрөмүз. Бойжеткенді үйіне шығарып саламын деген жігітті жақындары ақтық сапарға шығарып салды. Шымкент қаласының 15 жасар тұрғыны Ақылбек Аңдасов 29 қазан күні түнгі уақытта досымен бірге жас қызды үйіне шығарып салмақ болған. Алайда мұны көрген көрші ауылдың жігіттері екі досты таяқтың астына алыпты. Салдарынан бозбала оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Бұл абайсызда болған оқиға ма, әлде ұйымдастырылған қылмыс па? Ақылбектің өліміне кінәлілер қазір қайда? Көреміз. Біз Ақылбек пен Нұрасылдың ортақ достарынан сұхбат алдық. Осы бір жағдай туралы не білесіздер деп экранға жер салайық. Үшім Ақылбек деген досым ғой мен. Бір қыз ұнатып қалған, Нұрасыл екеуі жүрген кезде ше. Сөйтіп сол қыздың жұмысына барған, олар фото сататын қызды жақсы көріп қойған осындай. Сол қыздың тойына барған, жұмыс істеп жатқан жағынан. Сөйтіп барып екеуі барған, қыз шығарып салуға үйіне, үй жағына да барған, Сайрам жаққа ше. Потом Сайрам жақта жүрген кезде бір сол районның местный ма, короче, типа бандиті, короче, әңгіме айтқан ғой. Жайша біздің қызға келіп тұрсыңдар, мау деп ше. Достарының айтуы бойынша Ақылбек бір қызды ұнатып қалған дейді. Жоқ, әлде қателесем мен? Мен осы баладан естідім ғой әңгімені. Бұғанға дейін айтпады сізге балаңыз? Қыз туралы айтпаған? Алдында бір қызбен неғып жүрген, ол қыз бірақ дәл қазір Алматыда екен. Қыздардың аты жөні сізге белгілі ме? Жәмила и Әсел. Осы болған жағдайдан кейін сол Жәмила, Әселмен сөйлестіңіз бе? Ата-аналармен? Жоқ, Жәмиламен сөйлестім. Мен барлығына жаздым. Үйіңізге келді ме болған жағдайдан кейін? Жоқ, қыздар жаңағы ешкім келген жоқ. Жалпы балаңыз сізбен сырласатын ба еді? Баламыз айтатын еді. Негізі айтатын еді. Мен өзім былтыр 1.5 жасар балам бар ғой. Соны босанғаннан кейін көбінесе енді ол осы тойға не қалып бер үйде болмай кетті ғой ол. Іңкәр ханым, міне 3 жігіт. Иә. Yeah. 2 бала. Екеуі дос, 3 жігіт бір-бірімен дос, yeah. 2 қыз қарап тұр. Yeah. Біреу шапалақпен ұрады, одан кейін біреу жүрегінен ұрады. Иә. Yeah. Қазір тергеу изоляторына біреу қамалды ма? Иә, yeah, сол жүректен ұрғаны. Қашып баратқан жерінен ұсталған екен, қашып баратқан жерден ұсталса сразу қамалады екен. Көремізге келгендегі мақсатыңыз қандай? Мен әділдікке и жаңағы заңды түрде жаңағы қатаң жаза қолданса деймін. Өйткені мен осы балам орнында басқа балада болуы мүмкін еді ғой. Мен ойлаймын, сосын бұл бала қолы әдеттеніп қалған, уже осы уақытқа шейін қанша адам. Жасы нешеде екен ұрған баланың? 17. Қандай ақпарат жинадыңыз, айтып кетіңізші осы бала туралы. Істі болған дегенді естідім. Үй жабылып кеткен. Істі болғанда қандай істі сонда? Бұзақылық, бұзақылық па сонда? Енді адам өлмеген да? Оғанға жиі төбелескен. Бір сұрақ қояйын. Ақылбекте сіз енді қайтыс болғаннан кейін барып денесін көрдіңіз ба? Иә,
көгерген жерлер бар ма мүмкін? Тек қана енді жүрек тұсынан басқа. Мына жерде бір саусақтың ізі тұр да. Бірақ ол көк емес, қара. Кәдімгідей. Басқа, басқа денесінде, мына қабырғаларында басқа жақта жоқ па соққының іздері? Тек мойында ғана ма сонда? Мойында. Үйті ол көгерген емес, қара да. Бірақ анықтап қарадым мен саусақтың ізі. Нұрасылға жігіттер тиісіп пе? Жоқ. Құрмаған ба Нұрасылды? Жоқ, мынандай болыпты. Күйеуім айтуы бойынша, екі апта алдын Нұрасыл үйде, мен үйде бір өзім қалып қойдым. Ақылбек қасында болсыншы деп сұрап алған папасынан Ақылбекті. Бес күндей сол үйде болды. Сол кезде бір балдар тескен екен, Нұрасыл қорғап қалыпты. Болған жағдайдан кейін Нұрасылдың ата-анасымен сөйлестіңіз бе? Жоқ, маған сол қызық болып тұр. Нұрасыл ешқандай келген жоқ, бәрі келді, Нұрасыл келмейді, әкешісі келмейді. Жақсы, соны ескеріп біз өзіміз Нұрасылдың үйіне бардық және анасынан сұхбат алдық. Не жағдай орын алды деп экранға жер салыңыздар. Мен оқиға болған кездегі марқұм Ақылбектің досы Нұрасылдың анасы боламын. Дәл қазір менің баламның сұхбат бермеу себебі сол оқиғадан кейін әлі өз несіне келе алмай жатыр. Әлі шок состояниеде. Жаңағыдай сұхбат беруге ешқандай мүмкіншілігі болмай тұр. Сол үшін мен өзім соның тарапынан сөйлеп тұрмын. Сол досымен шығып келейікші деп, ол бала біздің үйге келген, жаңағы марқұм Ақылбек. Сонымен бірге шығып келейікші деп, екеуі барып кетіп баратқан жерінен болып тұрған жағдай. Енді көшенің балдары неге біздің районда жүресің деп тискен. Бізді мен әпкемнің үйіне баруым керек еді, соған мен апатпасаңдаршы, ана жерде тұрады деп қыздың өзі кеше айтты. Сол жерде. Қыздың өтінішімен барған ғой жігіттер, иә? Апартыста дейтіндей машина жоқ астарында, ол не білмеймін мен ше. Енді Нұрасылдың анасының жауабы. Және біз енді Нұрасылдың өзімен сұхбаттасайын дедік. Өйткені болған жағдайдың жалғыз ғана куәгері сол Нұрасыл. Бірақ ата-анасы балаға жолатпады. Балам әлі өз-өзіне келе алмай жүр дейді Нұрасыл, рас па? Мен нешінші күні? Жетісінен кейін ба, әлі жетісі күн түнде жаздым да оған Нұрасылға. Жауап береді ме екен деп жазған едім, жауап берді. Бір нәрсені жасырып отырған сияқты. Иә. Сөйтіп жаңағы... Не жасыру мүмкін Нұрасыл? Жоқ, енді қараңыз, сіз Нұрасыл... Ол жаңағы достары айтты маған, жаңағы достаршы есік алды, екі бала теріс қарап сөйлесіп тұр, солар айтты. Барлық нәрсені дейді, жаңағы Нұрасылға жауап жібере ме деп әкешесі қорқып отыр екен. Осы бала басты кінәлі деп содан қорқып отыр екен олар. Сөйтіп жазған едім. И ана жауап, маған WhatsApp-тан жауап бергені тура Нұрасыл емес, басқа біреу сияқты. Енді балаңызды ұрған, балаңыздың өліміне себепкер болған Нұрасыл емес қой? Басқа біреу жұдырық жұмсаған. Нұрасыл неден қорқады, неден күмәндамады? Соны айтамын мен. Жаңағы балдарды, жаңағы есік алдағы балдар, солар маған айтады, сол Нұрасыл соған бәрін жауап жібере ма деп қорқып отыр деп. Енді ана жақ не болып тұр ма білмеймін. Басқа Нұрасыл қандай бала екен? Жалпы сіздердің көршілеріңіз ғой, иә? Менің балам айтады, екінші балам айтады, мама ол жақсы бала. Мама оған не алмаңыз, оған жазбаңыз дейді. Бұл жерде былай ғой, Нұрасылдың қызын шығарып салуға шықты ғой олар. Нұрасылда қарапайым өзіне қазір ол былайша айтқан кезде өкініп отыр да, жолдасын сұрағаны үшін. Былайша айтқан кезде Нұрасылдың өтініші үшін осы бала осылай қыршынан қиылды. Жоқ, мен Нұрасылға айтамын да, Нұрасыл мысалға неге келмедің сен, неге келмедің? Менің кесірімнен өлді дегенде өзінше деп жауап берді. Оған бұның өзінде егер ата-анасы қорқып тұрса, алдын ала тергеу барысында жауап қалмады. Жоқ, кінәлі болған. Жоқ, мысалға мен айтамын Нұрасылға, сен келсең маған сәл көңілім не алатын еді баламды көрген. Мен айтамын да, егер біз сенің орында болсақ, бірінші болып баратын едік қой мысалға ше. Өзі де келмейді, анасы да келген жоқ қой. Досым емес дейді. Сізге көңіл айтып кетті, негізі телефоннан былай хабарласты. Көңіл айтпады дейді. Жоқ, келіп емес былай, телефоннан былай хабарласты. Жоқ, мен өзім жаздым. Досым емес, мен бауырындай болып кеткен дейді. Мейлі енді. Мақұл, мен айтамын да, мен сендер орында болсақ, мен бірінші болып көңіліне алатын едім, сұрайтын едім, жаңағы баратын едім. Жаңағы бұл... Сол кезде не деді сізге? Мен дейді, сандырақтап жатырмын дейді. Жақсы, жарайды, түсінікті болды. 29 қазан күні ауыл ішінде қандай жағдай орын алды? Оқиғаны зерттеген көреміз тілшілері бір куәгерді анықтады және сонымен сөйлескен болатын. Экранға зер салыңыздар. Біз інімізді көреміз келіп жатырмыз. Інім айтты, төбелес болып жатыр ар жақта деді. Жүгіріп барамыз дегенше, асылғандар кетіп қалған екен.
Kasımda Jolas babası var. Ölüp kalan babam. İki kız var eken. Su sevip, biraz turgızıp, koluma gelen hareketin bence satıp. Sonra... Boğan üç balanın biri cügürüp gelip beri araya, kayıtıp gelip beri var. Sonra bayağımız turgızıp, su şaşıp, niye maşına toktatıp, skoriye salıcı ortak. Bir bala jana Asılhan geldi o ya? Yok. Kanaat dedim oğlum. Skori şağırgan, skori kuymegen. Sosun jañağı Nurasıl taksi şağırgan. Taksi kaz tez geledi o. 5 minutta geledi o. Süp taksi şağırgan. Таксиге не алган. Жаңа бир бала кашып кетти деген о дурсу айтып жатыр. Жүрөктөн турган бала сразу кашып кеткен. Ол канагат деген ким? Скорого бер жиберген. Канагат деген жаңагы жаңагы шапалак менен урган сол болуу мүмкүн. Или тагы да бир бала бар. Жалпы үч жүгүттүн бирөө. Иә, үч жүгүттүн бирөө. Канагат, экинчиси ким дедиңиз? Жүрөктөн урган? Нурсултан. Үчүнчүсү ким? Онун аты ким эле? Асылхан деген эсим эсилип калды. Асылхан бар. Сол ма? Жүрөктөн урган сол Асылхан го. Қазір күлкілердің фотосын шығарайықшы экранға. Қараңыз. Бізге айтып беріңізші, мынау осы, мынау осы деп. Мынау Асылхан, жүректен ұрған осы. Жүректен ұрған мына қызыл киіп тұрған ба? Иә. Мына ортасындағы қанағат. Иә, мына қанағат, мына Данияр. Бұл кім болады? Қанағат Данияр дегенде. Мына үшеуі дос. А үшеуі бірге жүрді. Бәрі бір районда болған. Бәрі кәмелетшесін толмаған жігіттер ғой. Мектеп оқушылары ма? Иә. Мынау екеуі колледжде оқиды екен. Мына бала жаңа жүректен ұрған бала мектепте оқиды. Ол спортсмен бала ма не өзі? Спортсмен бала ма, суретке қараса? Спортсмен деп жаңа әлде енді кім біреу айтып қалды ғой. Маңызды сұрақ, Іңкәр ханым. Болар іс болғаннан кейін мына жүректен ұрған жігіттің ата-анасы келіп кешірім сұрады ма сіздерден? Иә, келді. Жаназасына барамыз деп келді, жаназасына жерлеуге. Енді жерлеуге кеткен кезде ма келді? Кім келді? 10 адам келді, 10 ба, 10-нан аса келді. Осы Асылханның туысқандары ғой барлығы. Соның сөзін сөйлеп келіп тұр. Не деді? Нақты айтыңыз. Жаңағы біз жерлеуіне барсақ, жаназасына қатыссақ деп. Сосын? Сосын жаңағы енді іште өгізде андай болып отқан, сыртта күтіңдер депті бізде туысқандар. Сосын жаназаға барған жоқ, қай жерде жаназа болады, жаңағы жерлену қай жерде болып отыр, біз барайық деп келген. Содан кейін сол жерде тұрған олар бармады. Сосын біз жаңағы жерлеп болғаннан кейін үйге келіп, имам кіріп, үйде жаңағы Құран оқып жатқан кезде, Құран оқып жатқан кез сәтті пайдаланып кіріп келді олар рұқсатсыз. Жақсы. Осы бір болған жайтты ұмытайық. Кешіріңіздер деп ақша ұсынып, арызды қайтып алыңыздар. Бірінші күні шәрсе деген жоқ. Үндемей отыр. Мен сол кезде жаңағы о кезде мен өзім андай болып отқам. Қатты не қылып жатқан аналарға кетіңдер деп сөйтіп сол жерде мен не қылып жүрдім оларды қайтарып жүрдім. Олар қайтты. Одан кейін қайтып келді ме? Иә, 7 күн қатарынан келді. Арасында 1-2 күн ғана келмей қалды. 7 рет келді. Соңғы рет кеше тағы келді. Соңғы рет келіп не деді? Соңғы рет келген кезде бір кісіні ертіп әкепті. Сол кісі айтады: "Менің балам сіздің бала, менің баламды қайта-қайта тергеуге шақырып жатыр. Ол менің балам деді, сіздің балаңызға су сепкен екен, көмектескен екен." Асылхан ба? Жоқ. Басқа ма? Басқа. Оның аты жөні жоқ вообще ол жерде. Сөйтіп мен баламды ертең сотта не кешіріңізші дейді. Или болмаса қазір жазып беріңізші. Мен балам сізге тек қана көмектескен дейді. Жақсы. Асылханның ата-аналары келіп жүрді ғой үйге. Иә. Сол кезде сіз ата-анасынан сұрадыңыз ба? Оқиға қалай болыпты? Ұлдарынан сұрадыңдар ма деп? Әлде Асылханның өзімен кездесе алдыңыз ба? Асылханмен кездесемін дедім ғой мен. Жаңалдегі больницаға мен сразу жетіп бардым ғой. Иә. Байынсаға мен сразу жетіп бардым. Есте сала күйеуім сразу кетті. Сосын бір сағаттан кейін мен уже жетіп бардым. Сол кезде енді тірі деп ойладық қой біз, жаңағы ары кетсе инвалид болып қалатын шығар. Бет аузы жаңағы қанап сынып, аяқ қолы сөйтіп жатыр. Асылханмен сөйлесе алдыңыз ба? Жоқ. Асылханмен соны мен баламды көрдім. Жаңағы балам неғы жатыр екен. Сосын мен сразу көрейінші дедім. Жаңағы Асылханды түрін көрейінші дедім. Мен көзіне тіке қарайыншы дедім. Сөйткенем сол жерде тұрған милициялар айтты, ол уже қамауда деді. Сөйтіп мен жаңалдегі дос балдармен барған едім ғой машинамен. Соларға айттым, барайықшы көрейін түрін деп. РОВД-ға барайық, РОВД-да отыр олар деді. Сөйтіп баратқан едік, ол ұсталмапты деді, достар айтты. Мен достар алып жүрдім машинамен, сол кезде айтты, ол ұсталмапты деді. Сонда ол милициялар мені алдаған екен да. Күдіктінің анасы қандай тың ақпаратпен бөліспек? 15 жасар бозбаланың өліміне кім кінәлі? Жарнамадан соң көреміз.
Бойжеткен үшін өмірін қиған бозбала. 29 қазан күні 15 жасар Ақылбек Андасов досымен бірге жас қызды үйіне дейін шығарып салмақ болған. Алайда мұны көрген көрші ауылдың жігіттері ашуға булыққан, салдарынан ауыл ішінде төбелес болып, Ақылбек есімді жігіт оқиға орнында көз жұмды. Бүгінде күдікті ретінде 17 жасар жасөспірім танылып, темір торға тоғытылған. Алайда марқұмның туыстары тергеу жұмыстары бұрмаланып кете ме деп қауіптенеді. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Асылхан осының барлығын өз мойнына алып мойындап отыр ма? Мойындап отыр. Ұрғаның барлығын. Бәрін мойындап. Ал қасындағы екі жігіт, олар куәгер ме? Әлде күдікті ме? Жоқ, жаңағы групповой боп неғып отыр. Жаңа екіншісі шапалақпен ұрған, негізі сол ғой бірінші бастаған. Ол неғылады, жаза қатын, жазаға тартылады. Заңгерлер, екі жігіттің кінәсі бар ма, жоқ па? Мен бір айтып өтейін, бір жігіттің кінәсі көрініп тұр жаңа бейнеде. Екіншісі ол соған топқа қатысты шапаласы бар, оны да негізі жеке басын анықтап күдікті ретінде тану керек. Екен шапалақпен ұрды, және бірге істеді. Екі адамның негізі кінәсі бар деп санаймын өзім. Жақсы. Я топтасып құрласып болып тұр. Сонымен енді даудың басы Дайрабайдың көк сиыры емес, барлығы қыздан басталған. Көреміз тілшілері сол бір қыздарды іздеді. Және бір қызды тапқан болатын, экранға зер салайық. Ал сіздер сол Ақылбекпен танысып беріңіз. Бұрында сол салтанатқа келген аниматор болып келген. Сол кезде бүйтіп қатты енді қандай қымағанбыз, араласпағанбыз. Қалайсың деген сияқты перепискалар болады. Басқа андай емес, ондай емес. Сол күні сіздер шығарып салуға келген бе? Шығарып салуға емес, шығарып салуға деп айтуға да болады. Негізі олар да жұмысқа келген негізі осы жерге. Жолдан шығып бара жатқан кезімізде мен және қасымдағы қыз Ақылбек және Нұрасыл бірдеңе шығып бара жаттық. Мына көшеден шығып бара жаттық. И сосын мына жерде Қанағат, сосын Асылхан, Данияр үшеуі отты осы жерде. Дәл осы жерде отты. Сосын бізді шақырып алды, таныды. Біздің алдын балдар енді танығансың, бергендер деп шақырды ана балдарды. Сын шақырғансын, ар жаққа әрекет қалды балдардың бәрі. Төбелес үшін бе білмеймін, бірінші ондай қылды. Мына жерде камера болғаннан кейін барды, сол жаққа әрекет қалды. Міне, камера болғандықтан жасырын бір жерге алып кетті дейді. Бұл енді сол оқиғаның куәгерінің бірі Жәмила есімді бойжеткен. Және Жәмиланың тағы да сұхбаты бар, экранға шығарыңыздар. Осы жолмен сіздер келдіңіздер. Иә. Сосын мына жерге барды. Сосын біраз кеп тұрды, Қанағат ұрды бетінен. Қанағат осы жерде ұрды ма сонда? Иә, осы жерде, дәл осы жерде ұрды. Сол ұрғасын, не деді? Неғып жүрсіндер деп бастады ғой. Біздің қарындастарымызға неғып артынан жүрсіндер, тиісіндер жатсыңдар ма деді. Жоқ деп, енді андай қылайын деп жатқан кезде, Асылхан келіпті, мына жерінен кеудесінен ұрды. Содан кейін мына жерде осы жерде талып қалды. Сөйтіп Асылхан осы жерде ұрғасын, сосын Данияр мен Асылхан қашып кетті ар жаққа қарай. Сосын Қанағат үшеуі де қашып кетті, бірдей үшеуі қашып кетті. Сосын Қанағат келді, мені андай ақымыңдар не болды деп көмектесіп бастады. Демек аузына су құйған Қанағат қой? Жоқ. Қашып кетіп қайттан келген? Жоқ, су құймаған, су құйған бір су жерде бөтен кішкентай бала дейді. Өтіп бара жатқан. Кеше келді. Жаңа сұхбат берген, кепкаменен айтқан бала. Сұхбат берген бала ғой, демек бәрін көрген. Қыздар да мектеп оқушылар ма сонда? Иә, қыздар да кәмелет жасына толмаған. Колледжде оқиды екен. Колледжде оқиды. Анау жаңағы жүрегінен ұрған сол ғана мектеп. Негізі ұлыңыздың денсаулығы қалай болып еді жалпы? Денсаулығы нарат болды ма? Денсаулығы жақсы. Ол есепте тұрған жоқ па, жүректен басқадан? Жоқ, жоқ, жоқ. Ол ешқандай есепте. Сізге негізі тергеушілер алдын ала сараптаманың қорытындысын берді ме, жариялады ма? Өлім неден болған? Енді сараптама негізі бір ай көлемінде жасалынады ғой. Маған басында 10 күн. Алдын ала бір қорытындысы болады. 10 күн деді. Сол бойынша, иә, сізге бір қорытындысын жауабын. Күнде сұраймын. Енді бір айға созылды деді. Әлі бермеді ғой. Баланың бір соққыдан өлді дегенге кішкене күмәнданып отырмын да. Жоқ, анандай дейді ғой жаңағы, жүрек өз бүйт ұрып тұрады екен ғой. Сол тоқтаған кезде ұрған дейді да, и сол күйі тоқтап қалған дейді. Егер де жұлқылап-жұлқылап, қатты жұлқылап ұрып, орнынан тұрғызып жерсе, басқа жерінен соққы болмағанына сіз сенімдісіз бе дейсіз? Видеодан көрдім ғой. Бұл жерде енді үш жігіттің аты аталды. Иә. Біреуі нақ ұрғаны ол Асылхан. Асылхан. Біз Шымкент қаласына барғаннан соң Асылханның анасынан жауап алдық, сұхбат алдық. Экранға зер салыңыздар. Балам сағат 9:30-да тренировкадан келіп үйде отырған, тамақ жеп шақырған баламды. Осы жолдас баласы Бауыржан деген, Асылхан кел деп
Рымызада төбелес болуп жатыр, эки өзбек баланы ураңыз деп айткан экен. Балам ондай деп айтып кетпеди, мама азыр келин PlayStation ойнауга деди, 9:30-де. Балам келмеди. 11:00-да кабарласып едим, мама азыр бара жатырмын деди. Сөйтип 12 болуп келмеди. Таз жолдун басына кеп калдым деди, көчөлөрдү издедим, баланы таппадым. Бауыржан деген деп жатыр го, э? Сол кеше келди го түндө, кеше түндө маган. Кім олсын да? Шөйдің бірі, ол е? Ол кісі айтады, мен балам тек қана су шашты кешірім жазып берші дейді. А мынау кәдімгідей айтып тұр ғой? Жоқ, үш жігіттің бірі ол. Жоқ. Ол басқа жігіт. Мына мамасы айтып тұр ғой қазір енді. Жоқ, Асылханның мамасы емес пе мынау? Қазір Асылханның анасы. Сұхбатын жалғастырайық. Бұл жерде 6 бала болған. Данияр, Қанағат, Бауыржан деген бала. Кейін бір кішкентай бір бала атын есімнен ұмытып тұрмын. Сол бала болған. Кейін бұл жерде мен балам айтуынша кетіп баратсақ, ана Қанағат деген бала екі қыз болған. Әсел мен деген Әсел, Жәмила деген екі қыз, ана өлген бала Ақылбек, табыр бала болған. Төртеу кетіп бара жатқанда анау Қанағат барып тиеді Ақылбекке, біздің ауыл қыздармен не алып жүрсін деп. Сөйтеді де кім Ақылбек жұмысың болмасын дейді екен. Сөйтіп анау барып Қанағат екі сапалақпен бетіне ұрады. Әділдік іздеймін, ана өлген баланың анасына да, өлген баланың анасына да қиын. Ол да ана, мен де анамын. Қан жұтып отырмын да, мысал үшін. Енді ол мына балдар жан жаққа қашып таралып кетіп тұр да. Бұл жерде қазір групповой болып тұр да, ол жерде групповой. Енді 17 толмаған балдар ғой бұл жерде. Әділдік дегенде мен бір балам емес бұл жерде. 5-6 бала болып тұр. Қазір мен бір баламды бойына ілгісіп тұр ғой қазір. Мен әділдік шындықты қалайын. Балам не дейді? Балам, мама, мен ешкім защита ете алмады, маған солай айт деп, айтты деп тұр балам. Енді? Бойныңға ал деп тұр. Және әділдік іздеймін деп, Асылханның ата-анасы бізде түсірілімге барып, студияға келіп өзіміздің шындығымызды айтамыз деп оқталып тұрған. Десе де таяу күндері біз Іңкәрдің күйеуінен, яғни марқұмның әкесінен кешірім сұрадық, ешқандай эфирге бармаймыз деді, рас па? Рас. Кешірім берді ме күйеуіңіз? Кешірім бергенде бір Құдайға тапсырдым деп сөйтіп отыр. Сол үшін мен сол үшін келіп отырмын. Сразу сіздерге не қалдым ғой, мен балам моргте жатқан кезде мен уже білдім да мынау, уже білмеймін, мен сездім. Күйеуіңізбен сөйлестіңіз бе, неге кешірім бердің деп? Иә, айтып отырмын ғой. Кешірімді қалай берген? Ауызша, жазбаша, ақшалай қалай көндірген ол жақ? Жоқ, ақша әлі берген жоқ, ақшаны берген жоқ, бірақ береміз нанша деп айтыпты. Қанша деп айтыпты? 6 миллион. Олардың күдікті екендігін танып, кінәлі анықталатын болса, ол сіздер кешірім бергенмен қылмыстық жауапкершіліктен босатпай, өйткені бұл қылмыстық іс. Ауыр. Тек жазасын жеңілдету мүмкін, иә? Жазасын жеңілдетеді. Тек қана жеңілдету ғана. Ол факты бойынша қылмыстық іс қозғалады. Және қарсы тараптан ақша алғанша, сол ақшаны материалдық шығын ретінде соттан да өндіріп алуға болады ғой. Әрине, моральдық тұрғыда қылмыстық іс барысында азаматтық талаптарымен өндіруге толықтай қатысы бар, құқығы бар. Және ол кезде арын да таза болады. Күдікті жасөспірімдердің қылмысы анықталса, қанша жылға темір торға тоғытылмақ? Оқиға орнынан ізін суытқан жігіттер қылмыстық жауапкершілікке тартыла ма? Аздаған жарнамадан соң көреміз. Шымкенттік Іңкәр Шубаева 15 жасар ұлын жер қойнына тапсырды. Көп балалы ананың айтуынша, досымен бірге жас қызды үйінен шығарып салған баласы жазықсыз таяқ жеген. Салдарынан бозбала оқиға орнында жан тапсырыпты. Алайда марқұмның жақындары Ақылбек Андасовты үш жігіттің ұрғанына сенімді. Алайда темір торға тоғытылған күдікті біреу ғана. Жасөспірімдер ұйымдасқан қылмыс жасаған ба? 15 жасар баланың өліміне кім кінәлі? Бүгін көреміз. Біз марқұмның әкесінен сұхбат алғанбыз. Не себепті кешіргелі жатырсыз деп экранға жер сылайық. Енді ол балаларды, енді жас балалар екен ғой өзі. Ұрған бала 2006 дейді ма, сондай дейді ғой, 16-ға толған өзі. Олардың да былай айтқанда қасақаны өлтіріп жатқан жоқ қой деп ойлаймын да енді. Енді заңды түрде бәрібір сотталады ғой, енді сот неше жеті сол болса болды бізге. Аяқ астында болып тұрған енді кешіргенді Құдай кешіреді дейді ғой. Одан мен ол баладан ешқандай нем жоқ енді. Өзімізді кешіп көшеде жүрдік қой. Аяқ астынан болып қалады ғой нәрсе.
Ол баладан ұшқан нем жоқ. Кешек сақтап оған ұшқан реніш болын енесінің ұшқан ұшқан жоқ. Үңкар ханым, бірақ сіз десе де күйеуіңізбен келіспейсіз? Жоқ, келіспейм. Мен даже күйеуіме осы қанша бір жылдай болды ма айтып отырмын ғой. Егер де бала жібереді, менен сұранады да бала. Иә. Сөйт мен енді папасы алдын жібермейтін негізі, алдында бір жыл алдында жібермейтін. Сосын одан кейін осы ана көршілер көшіп келгеннен бері папасы жіберетін болып қалды. Қаяққа сұранса да жібереді, қаяққа сұранса да жібереді, түн болса да, қай уақыт болса да жібереді. Сосын мен айтып жүргем. Жаңағы сен егер бірдеңе болып қалса, сен кінәлі боласың деп өзіңше. Жаңағы мен былтыр босандым, мен биыл босанайын деп отырмын, сөйтіп өзі еркіне жер кәдімгідейші. Сосын неғып отыр ау бұл? Жақсы. Өзінде кінәлі сезінем бір нәрсе. Жарайды. Сонымен күдіктісі бар, куәгері бар, жалпы осы аталған деректегі жігіттердің бұрын соңды қандай ісі болды? Біз енді зерттеген болатынбыз. Сюжетке зер салыңыздар. Шымкент қаласы Сайрам ықшам ауданында марқұм Ақылбекті соққыға жыққан үш жігіт те кәмелет жасына толмаған. Олардың бірі Асылхан 17 жаста, Шымкент қаласындағы 134-ші мектептің 11-ші сынып оқушысы. Мұғалімдері бозбаланың тәртібі жақсы, білімі орта дейді. Оған оқиғамыз өте мектепке ұжымға ауыр соққы болып тиіп тұр. Енді бұл жалпы Асылхан тәртібі жақсы бала, сабақ үлгерім орташа, мектептегі қоғамдық жұмыстарға белсене қатысып, спорттық үйірмелерге қатысып, талай жарыстардың жеңімпазы болып жүрген бала еді. Өкінішке орай осындай оқиға орын алып тұр. Енді келешекте баланың жағдайына, отбасына, мектепке бәріне енді үлкен соққы болып тұр енді. Жалпы бұл ондай оқиға шығады деп одан ойлаған жоқпыз. Асылхан мен өзге екі жігіт те бір мектепте оқыған, бірақ 9-шы сыныптан кейін колледжге оқуға түскен. Мәселен, 15 жасар Қанағат Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Теміржол колледжінің бірінші курс студенті болса, Данияр Шымкент агротехникалық колледжінің бірінші курс студенті. Ұстаздарының айтуынша, жігіттердің барлығы сабақтарына оқыпты. Бұрын соңды ешқандай есепте болмаған. Ондай ол екі оқушы да осы жердің бітіріп кеткен былтыр. Биыл екеуі де колледжде оқып жатқан болу керек. Енді ол балдарға келсек, Қанағатта осы мектепте көп уақыт болған жоқ. Бір жылдай көлемінде оқыды ол да, жаңадан келген оқушы еді. Ол баланың да мінезі шілей, жаңағындай оқыс мінездері көп байқалмаған. Ол да осы мектептегі әйтеуір спорттық үйірмелерге қатысып, сыныбының бір белсенді баласы болып жүретін тұғын. Даниярда өзінің класындағы жақсы балдардың бірі тұғын. Сонымен осы оқиғаға қатысы бар үш жігіттің, яғни Асылханның, Даниярдың, Қанағаттың ата-аналары сіздерге жалынды сәлем. Егер айтар ақиқаттарыңыз болса, көреміздің есігі әманда сіздер үшін ашық, келіңіздер. Және біз Шымкент қаласына барғаннан кейін полиция департаментінің тергеу басқармасының бастығы полиция полковнигінен сұхбат алдық. Жалпы тергеу ісі қалай жүріп жатыр деп. Құрметті заңгерлер, назарды экранға бұрайық. Қазан айының 30-на 31-іне қараған түні Еңбекші ауданы полиция басқармасының хабарлама келіп түседі түнгі сағат 2-лерде. Сайрам ауданының 3-ші ауруханасына кәмелетке жасы толмаған Шымкент қаласының тұрғыны 16 жасар бала түсіп қайтыс болған жайт бойынша. Аталмыш жайт бойынша бір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106-шы бабы 3-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, бірден тергеу тобы басынан шығып, оқиға болған жерді толық қарау жүргізіп, камералар көтеріліп, және де басқа да іс-шаралар атқарылып, осы қылмыстық күдікті ретінде осы Шымкент қаласының тұрғыны кәмелет жасы толмаған 17 жасар бала анықталып, құрықталып, полиция қызметкерлерімен қамауға алынды. Қазір соттың қаулысымен 2 ай қамауға алынып, тергеу амалдары жүргізілуде. Әзірге таңда қылмыстық іс тергелуде. Қылмыстық іс тергелу болуына байланысты қандай да толықты мән-жайларын айта алмаймыз. Құрметті заңгерлер, Нұрболат мырза, Арман мырза, тек бір жігіт қана күдікті деп қамалып отыр. Ол енді заңды ма, заңсыз ба?
kamalgan kısı var, Aslıhan var ko. Aslıhan'ın sorak cevabını aldığında tekşir etti kazır. Aslıhan'ın ya ol organ bolsa, kazır gadan şapalak bir organ, o iki adam oldu da kırık gerek neyse. Küdüktür ütünde tanı gerek. Al şimdi üçüncüsün, şimdi ol ermen garay, ol iske, mümkün olgan deyin, orduma, soktuma, mümkün teptima. Оны анықтайды енді тергеу барысында. Қазіргі баста енді шапалақпен ұрған, жаңағы біреу, екіншісі жүрек тұсынан ұрған, екеуі күдікті болу керек негізінде. Күдікті ретінде тану керек екіншісін. Жақсы. Одан кейінгі мәселе бұл жерде енді бір жақты қарамау керек те, екінші жағына Руслан. Біздерде мысалға кәмелетке толмағандар жөнінде бізде инспекторлар бар. Инспекторлардың бірінші міндеті ол профилактика жүргізу, рейдтер жүргізу, түнгі уақытта 11-ден кейін, 10-дан кейін жүруге болмайды. Неге ол осы жердегі жергілікті учаскелік кәмелетке толмағандар инспектор неге профилактика жүргізбеді? Колледжге бармады, неге рейдтер жүргізбеді? Осы мәселе жағынан да қарау керек бұны. Өйткені олар кәмелетке толмағандарды бірінші кезекте осының алдын алу, түнде ұстайса айыппұл салу ата-аналарына, осы нәрселерді олардың бірінші функционалдық міндеті еді. Бірақ өкінішке орай міне осындай жас жүргізілмеген. Осы селқостықтың кесірінен өлім әлбетте ұшып отырмыз ғой. Әлбетте. Осы жұмыс бір ұшында ата-аналардың немқұрайлылығы да жатыр ғой. Мысалы, түнгі уақытта неге балаларыңызды сыртқа шығарасыздар, құрметті ата-аналар? Және үнемі мына бақылауда ұстау керек қой баланы, тем более мынау қазір жеткіншек ауыспалы кезең дейміз ғой, переходной возраст балаларда. Яғни үнемі мынау бақылауда. Көбінесе сұрап, қай жаққа бара жатыр бала, кіммен келе жатыр деген сияқты түнгі уақыттарда жібермеу керек. Олардың ерексіп кететін шақтар ғой. Мынау қазіргі жеткіншек балалар біреумен ерексе олар қарап отыра бермейді. Агрессиясы басым шақ қой қазір. Агрессиямен шығып кетеді. Және қазір мына Іңкәр ханымға айтқым келіп отырғаны, енді әділдік үшін күресем деп отырсыз ғой. Негізі күресу керек деп ойлаймын. Себебі міне қазір мейлі енді абайсызда жасалған қылмыс болса да бұл қылмыс болып саналады. Ал қылмыс жасаған адам соның жаңағы өтеу керек. Қазір қоғамда өздеріңіз көріп жатсыздар ғой, егер жаза жеңілденсе, не болмаса кешірім берілсе деген сияқты, қазіргі қоғамдағы мынау әйелдер өліп жатыр, педофилдер деп жатырмыз, олардың бәрі неден шығады? Міне осындай немқұрайлықтан, қоғамның немқұрайлы осындай іс-әрекеттерінен шығады деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде әділ және сондай жаза қолдану керек. Жақсы. Және ең сорақысы, үйінде кәмелет жасына толмаған баласын жоқтап отырудың орнына Іңкәр ханым міне хабар аралап, ел жағалап, сізбен бізге мұқтаж, көмекке зәру. Сондықтан біз енді бағдарламаға Іңкәр ханым бір емес екі бірдей еліміздің белді беделді заңгерлерін алып келдік. Нұрболат және Арман мырза, осы істі сіздерге тапсырамыз және өздеріңіз назарға ұстасаңыздар. Келістік қой. Бір айтып жіберейін де, қазіргі бұл жаза ауыр. Бұл жазаның 8 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығы. Бұл ауыр жаза. 106-ның 3-ші бөлігі деген. 106. Бұл денсаулыққа қасақана зиян келтіру, нәтижесінде адам өліміне әкеліп соғу деген. Бұл ауыр жаза. Бұның жазасы ауырлап, яғни 12 жылға дейін бас бостандығы. Кім қандай кешірім берсе де, ол кешірім бергенмен ол тек қана жазаны жеңілдету ғана. Бірақ жазадан босатылмайды, егер де айып тағылатын болса. Бап өзгермейді. Мен ойлаймын да, ертең мысалға оны маған түсіндіріп айтты, бірақ одан кейін анандай жағы да бар екен ғой, ертең сотталғаннан кейін бір жылдан кейін шығарып алмайтындай. Жоқ, ондай болуы мүмкін емес. Бұл аса ауыр қылмыс болғандықтан сіз қанша кешірім берсеңіздер де, ол бәрібір бас бостандығынан айырылады. Өйткені 106-та тек қана бастығынан айыру деген де, шектеу көзделмеген, тек қана айыру. Тек қана айыру. Ал егер де шектеу болатын болса, онда 3 жылға немесе 5 жылға тек қана үйінде жатып жазасын өтейтін. Ал бұл жерде тек айыру. Жақсы. Іңкәр ханым, сіз бізге сеніп келдіңіз. Біз міне заңгерлерге сенеміз, ары қарай істі осы мамандарға тапсырамыз. Ал сіз өзіңіздің денсаулығыңызды күтіңіз, аман есен босанып алыңыз. Әділдік қашанда орнайды, келістік қой? Көреміз жас өспірімнің өлімін қараусыз қалдырмайды. Қылмыскер тиісті жазасын алуы шарт. Сіздермен болған Руслан Өтепбай ағайын, бұл қыздарымызға өте абай болайық. Бағдарламадан соң Нұрболат Ибраев пен Арман Шәріпов қылмыстық істің жай жапсарымен танысты. Жәбірленушінің құқын қорғау үшін заңгерлер тергеушіге хат жазбақ. Әрине, бұл жерде тергеу әрекеттерінің дұрыс жүруі, соттың сараптамасын жіберілуі, заң талаптарына сәйкес тергеудің әділ жүруіне біз әрине қарап өзіміз отырамыз бақылауда. Біз материалдарды танысамыз. Бұдан кейінгі мәселе, екінші мәселені біз жаңағы тағы да екінші адам күдікті болды ма, болмады ма, біз оны анықтаймыз. Күдікті болса,
Onda әлмен қарай біз уақытша ұстау изоляторына өтініш хат жазатын боламыз. Екі жақты келісімнен соң қос бірдей заңгер жас өспірімнің туыстарымен тілдесті. Екі жақтың ата-анасын құлағдар етіп сынға да алды. Сіздің де күнәңіз бар. Неге? Түн уақытында сағат 11-12-лерде жіберу. Сіздің ашығын айту керек. Сіздің де бұл жерге септігіңіз болды. Түн уақытында кәмелетке толмаған баланы бір жаққа баруға жіберу оның өзі дұрыс емес. Иә. Әкесі. Енді әкесі болсын, анасы болсын, оны түн уақытында кәмелетке толмаған баланы жіберуге болмайды. Иә. Оның өзі әкімшілік жауапкершілік. Егер де оны сол жерде кәмелетке толмағандар инспектор ұстайтын болса, ол сізге айыппұл салынады. Ол кез келген ата-аналарға бұл сабақ болу керек деп санаймын. Себебі осындай жағдайлардан кейін міне салдары болады. Біз міндетті түрде осында бір адам өледі, бір адам осында қайтыс болады. Содан кейін ғана біз айтамыз да. А бірақ осының алдын алу міне сабақ болып жатыр ғой мына кісінің. Сонда мен келешекте ата-аналарға да айтамын. Балдарыңызды кешкі сағат 10-дан кейін үйде ұстап алыңыз. Себебі, егер де түн уақытында осында жағдайларға душар болуы мүмкін. Сонымен қатар әкімшілік жауапкершілік көзделген ол бойынша. Көреміз жас өспірімнің қазасын аяқсыз қалдырмайды. Білікті мамандарымыз бұл мәселемен айналысатын болады. Қылмыскер тиісті жазасын алуы тиіс.